Акимат бізге рұқсат десе де, өздеріңіз білесіз, сан етпейді деген ақауыл. Және де заңгерлік көмек туралы заңымызға енгізіліп жатқан өзгерістер. Ол өзгерістермен біз келіспейміз. Соны айтып отырып, президенттің қолдауымен ғана ол сол сенатта мәжілісте қайта кетті, осы заңды қайта жіберді. Бірақ әлі де болса осы заңды талқылап жатыр мәжілісте, біз оған қарсымыз. Ол бір. Екіншіден, президент бізді қолдап отырып былай деп айтты: негізінде адвокаттарды өмір бақи лицензиядан айыру деген ол заңсыз деді. Ол нақты айтқан, өздеріңіз білесіздер. Сол үшін мәжілісте біздің заңымызды талқылап өткен үшін осы тақырыппен біз осы жаққа келіп митингті шеруді бүгін жасаймыз деп отырғанбыз. Бірақ акимат бізге рұқсат берсе де, өздеріңіз білесіз, сан-эпид деген ақауыл бойынша Бекшин мырза осы бүгіннен бастап шектеу жасап қойған болатын. Сол үшін біз адвокаттар болғанымен, біз халықтың беті болғанымен, бет құстар азаматтары болғанымен біз заңды бұзғымыз келмейді. Сол үшін бүгінгі болатын митингті біз кейінге қалдыратын болдық. Себебі көп адвокаттар қатыса алмайды, көп біледі. Коронавирустың болып жатқан оқиғасы туралы қаншама адам көбейіп кетті. Күннен күнге көбейіп жатыр. Уважаемые участники сегодняшнего митинга, уважаемые коллеги, сегодня мы собирались проводить митинг. Митинг у нас одна тема, основная и главная тема. Это изменение в законодательство, в наш профильный закон. Закон об адвокатской деятельности и юридической помощи. Мы не согласны, что наш парламент хочет нас обязать тем действием, которые, в принципе, он не имеет права, это вмешательство в адвокатуру. Вмешиваются, естественно, государственные органы, в том числе юстиция. И мы, конечно, благодарим акимат за то, что нам согласовал этот митинг. Но, несмотря на это, вы понимаете, что мы сегодня должны перенести митинг. Почему мы это должны сделать? Потому что вышло постановление главного санитарного врача города Алматы Бекшина, который указывает на то, что критическая ситуация, что с 13 числа вступает это постановление, что мы не можем собираться вот такими толпами, и мы вынуждены перейти. И наше главное, как мы уже говорили, тема была, это изменение. Мы против изменения, против вмешательства государственных органов в нашу деятельность. Поэтому мы сегодня переносим наш митинг. Мы дополнительно сообщим. Вы спросите, почему мы сегодня сюда пришли? Почему нельзя было это сказать, например, по одной группе? Да потому что если бы мы так сделали, сказали бы, ага, бедные адвокаты испугались. Мы не боимся. Если правительство, если государственные органы будут вмешиваться в наши деньги, мы еще раз придем и будем ходить каждый день. Еще раз говорим, мы благодарим президента за то, что он все-таки сказал свое мнение относительно того, что происходит. До свидания, до свидания. Блин. Дома родился. Қалай? Дегеніне жетті. Машины почему-то ездят. Через полчаса начнется митинг. Шевченко, Валиханова, город Алматы. Погода, сами видите, какая туман. Ну, человек 15 СМИ. Человек 15, может, это. Сейчас пойду я посмотрю. О, здравствуйте. Зонтик алмапыз, е? Е.
Мен машинамен келдім. Мен еще жеңіл киініп шығыппын, оказывается. Қонып қалдым қатты. Неңіз жауып алсаңшы мына. Куртканы алдым, жауып алыңыз. Куртканы. Мына сотканы. Қатты тоңып қалдым шынымды айтайын. Есіп тұрма, рахмет. Сіз кішкене ренжімесеңіз, құрметті келушілер, қатысушылар, құрметті қазақ елі. Бүгін біздің адвокаттық және заңгерлердің митингі, өздеріңіз білесіздер, шеруге шыққан болатынбыз. Болу керек еді негізінде. Бірақ бізге акимат рұқсат берген болатын. Біздің негізгі тақырыбымыз ол біздің заңдарымызға адвокаттық қызмет және де заңгерлік көмек туралы заңымызға енгізіліп атқан өзгерістер. Ол өзгерістермен біз келіспейміз. Соны айтып отырып, президенттің қолдауымен ғана ол сол сенатта мәжіліске қайта кетті, осы заңды қайта жіберді. Бірақ әлі де болса осы заңды талқылап жатыр мәжілісте. Біз оған қарсымыз. Ол бір. Екіншіден, президент бізді қолдап отырып былай деп айтты. Негізінде адвокаттарды өмір бақи лицензиядан айыру деген ол заңсыз деді. Ол нақты айтқан өздеріңіз білесіздер. Сол үшін мәжілісте біздің заңымызды талқылап өткен үшін осы тақырыппен біз осы жаққа келіп митингті шеруді бүгін жасаймыз деп отырғанбыз. Бірақ акимат бізге рұқсат берсе де өздеріңізге санкция деген ақаулы бойынша Бекшин мырза осы бүгіннен бастап шектеу жасап қойған болатын. Сол үшін біз адвокаттар болғанымен халықтың беті болғанымен бет қыстар азаматтары болғанымен біз заңды бұзуымыз келмейді. Сол үшін бүгінгі болатын митингті біз кейінге қалдыратын болдық. Себебі көп адвокаттар қатыса алмайды. Көп білет коронавирустың болып жатқан оқиғасы туралы қаншама адам көбейіп кетті. Күннен күнге көбейіп жатыр. Уважаемые участники сегодняшнего митинга, уважаемые коллеги, сегодня мы собирались проводить митинг. Митинг у нас одна тема, основная и главная тема. Это изменение законодательства в наш профильный закон. Закон об адвокатской деятельности и юридической помощи. Мы не согласны, что наш парламент хочет нас обязать тем действиям, которые в принципе он не имеет права. Это вмешательство в